Елімізде қатерлі ісікке қарсы 10 күндік өтуде. Бүгіннен бастап ел жұрт емханаға барып, онкологиялық тексеруден тегін өтуіне болады. Себебі бұл ауруды ерте анықтап, ем жасамаса жақсы емес. Жыл сайын 17 мың қазақстандық кеселдің кесірінен көз жұмады. Ауыр болса да анығы осы. Ұлттық медицина аты жаман аурумен күресте күшті. Шетін операциялар жасайды, осы заманға сай ем-дом көрсетеді. Бірақ бұл дерт медицинасы мінсіз деген алпауыт елдерді абдыратып отыр емес пе? Халықаралық одақ обырға қарсы күрес баршаға ортақ болуы тиістеді. Сөйтіп бүгінгі күнді қатерлі ісік ауруына қарсы күрес күні ретінде белгіледі. Жыл сайын аталады, бірақ қатерлі ісікпен күрес бір сәтте тоқтаған емес. Адам атаулын аямай тұр. Ғалымдар ғаламдық дертке дауа іздеп, қандай айлы әрекетке бармады. Дәрден де дәрмен болмады. Жаман ауру миллиондардың өмірін жалмады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есебі дәлел. 2012 жылы әлемде 14 миллион адамнан аталған ауру анықталған. 8 миллион 200-і дерттен дүние салды. Қазақстанда онкологиялық сырқатпен 140 мыңнан астам адам есепте тұр. Тек 2012 жылдың өзінде қатерлі ісік жаңадан 32 мың адамның ағзасынан табылды. Ауру адамға қайдан келерін қайдан, бұрын мен ойлайтынмын, тым тұйық, барлығын ішіне сақтайтын жандар ракпен көп ауырады ғой деп. Олай емес екен, оны өз басыма түскенде ғана ұғындым. Шынымды айтсам, обырмен ауырамын деп еш ойламаппын. Жатыр мойыннан табылған обырға осында операция жасалады жуырда. Нұрсұлу сырқатының сырт айналарына сенет, сенімге селкеу түсірмей, кеселмен күресе бермек. Осы диагноз еліміздегі науқастардың 8,8%-нан табылып отыр. Бұдан басқа елдер тері обыры көбіне сүт безінің сырқатына шалдығады. Қазір ер адамнан гөрі, ер балалардан гөрі, қыз балалардың темек тартып, ішімдік ішуі көп. Оның барлығы жаңағы зиянды. Сүт безі деген ол болашақ ана. Баланы дүниеге әкелу, дүние оны емізу керек, сонда сүт безінің обыры азаяды, болмайды. Зиянды әдет залалдың туындауына түрткі, саулыққа салдыр салақ қараудан сырқат сыр береді. Мәселен, ерлер арасында асқазан мен өкпе рагы өршіп тұр. Дұрыс тамақтанбау, салауатты өмір сақтамаудың салдары обыр тудырып, опық жегізіп отыр. Жаһанда жаман аурудың 100 түрі бар. Сәулелі терапия, химиялық ем жасау, дауасы бар дәрі-дәрмек, ем тәсіл табылғанмен қатерден құлан таза айығудың әдісі әлі анық емес. Күнделікті үреймен өмір сүріп керек жоқ, рак болады деп. Бірақ ар жағында адам оны есінде сақтау керек. Егер созылмалы сырқаты болса, ол барып жылына бір рет тексеріліп отырса. Скрининг деген бар. 12 жылдан басталған салалық бағдарлама бойынша азаматтар жылда дәрігер қарауында болады. Өткен жылы скринингтік тегін тексерістен 7 миллион адам өткен. Аурудың алдын алмаса да, кеселді алғашқы сатысында анықтауға болады. Ең дұрысы осы, себебі 4 сатыға бөлінетін қауіпті ісік алғашқы 2 кезеңде емге көнеді. Скрининг сосын ағзадағы ауруды айнымай табудың тағы бір жолы ол онкомаркер, яғни қан тапсыру арқылы түгел дене мүшелерін тексеріп шығуға болады. Сараптама кемінде 25-30 мың теңге тұрады. Я уақыт та керек, қаражат та қажет, бірақ денсаулықтан қымбат не бар? Бибігүл Ғаділбекқызы, Ерасыл Құрманғалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.